Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздермен бала кезден сүйіп жейтін, балалықты еске түсіретін қытырлақ ең дәмді вафли пісіретін боламыз. Бұл вафлиді пісіру үшін бізге арнайы вафельница қажет болады. Егер сіздерде сондай вафельница болса, менімен бірге вафли пісіруге шақырамын. Сіздерге ұнайтынына кепілдік беремін. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Сіздермен Эльмира. Вафлиімізді дайындау үшін бізге 5 жұмыртқа, 200 грамм шекер, 200 грамм май және 250 грамм ұн қажет болады. Жұмыртқа мен шекерді осылай 2-3 минуттай миксерлейтін боламыз. Шекеріміз ерігенше. Одан кейін мен майды алдын ала ерітіп алдым. Майымызды ыстықтай құйып қажет емес, өйткені жұмыртқамыз пісіп қалуы мүмкін. Ұнымызды електен өткізіп алған жақсы, түйіршіктер қалып қоймасы үшін. Жақсылап араластырамыз. Қамырымыз дайын болды. Ешқандай түйіршік қалмау керек. Вафельницаны алдын ала қыздырып қойдым. Осылай бір үлкен қасықпен салып отырамыз. Салғаннан кейін осылай қатты қысу керек. Ауасы шығып. Осылай жұқа тегіс әдемі болу үшін. Вафельница өте ыстық болады. Вафлиімізді дайындап жатқан кезінде сақ болыңыздар, күйіп қалмаңыздар. Вафлиіміз піскен кезінде осында жұмсақ болады. Оны тезірек формаға келтіріп аламыз. Одан кейін ол лезде қатып қалады. Әрбір піскен вафлиді әртүрлі формаға салсақ болады. Жаңа мен трубочки жасадым. Енді рожок жасап көрсетемін сіздерге. Сіздерден рожок жасайтын насадка болса, насадка қолдасаңыздар жақсы. Қолыңыз күймейді. Менде насадка болмағаннан кейін осылай қолмен істеп жатырмын. Ешқандай қиындығы жоқ, байқасаңыздар. Келесі вафлиімізді осылай гүл формаға келтіреміз. Осылай қыстырғышпен қыстырып, біраз қатқанға дейін қоямыз. Кейін алып тастаймыз. Бұл вафлиімізді қонақ келген кезінде қойсақ болады. Дастарханның көркін келтіретін қонақтарыңыз сүйсініп жейтін болады. Біздің вафлилеріміз дайын болды. Бізде осындай 3 формада вафли шықты. Гүл формада, трубочки және рожок. Біздің трубочки вафлиімізға осындай крем жасайтын боламыз. Бізге қажет заттар ол 72%-дан жоғары сары май және сапасы жақсы варенка болу керек. Екеуін жақсылап араластырып аламыз миксердің көмегімен. Дайын болған кремімізді осындай арнайы кремге арналған пакетикке салып аламыз. Басында насадкасы бар. Трубочкиге құюға ыңғайлы оңай болу үшін осылай біртіндеп кремімізді құямыз. Крем қосылған осындай вафельный трубочкиді мен осылай арахиске малып аламын. Сіздер өз қалауларыңызша басқа да крем жағып, басқа да дәнектерді қолдансаңыздар бола береді. Дәмі одан сайын дәмдірек, нәзігірек бола шығады. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен болған Эльмира. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетсеңіздер, алғысым шексіз.